Шетел жаңалықтары. Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған Финляндия мен Швеция Анкараға берген уәдесін орындамайынша қос елдің НАТО құрамына кіру туралы өтінішін бекітпейтінін хабарлады. Түркия басшысының айтуынша Хельсинки мен Стокгольмнің маусым айында жасасқан келісім шартты қаншалықты орындап жатқаны жіті қадағалануда. Естеріңізге сала кетейік, Финляндия мен Швеция әскери альянсқа мүше болу үшін Түркияда террорлық ұйым деп саналған күрдтерге қолдау көрсетуді тоқтатып, Түркияға қарсы салынған санкцияларды алып тастап, ынтымақтастыққа бет бұруы тиіс еді.